Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, әріптестер мен көршілер. Сіздерді асқар таудай әкеміз Мәліктің және аяулы анамыз Ұлтуғанның 70 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2022 жылдың 21 мамыр күні сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз Өтеген Батыр елді мекені, Жансүгіров 148, Алтын ұя банкет залы, 3-ші қабат. Той иелері балалары. Сіздерді асыға күтеміз. Көңілі жайланар, мұңайсаң жүдеп қайғалар.